балалар, бүгін бізде ашық сабақ болғалы отыр. Сабағымызға қонақтар қатысып отыр. Біз бүгін білімімізді ортаға салайық, балалар, өз білімімізді мерекемізде ортаға салып көрсетейік. Олай болса, бүгінгі сабағымызды бастайық. Жарайсыңдар балалар, тамаша, керемет, отыра қойыңдар. Енді бүгінгі біздің математика сабағымыз бастамас бұрын балалар, біз кішкене миымызға шабуыл жасап жіберейік, балалар. Мұнда қараңыздар балалар. Қазір біз бірінші тұрған санды атаймыз, екінші тұрған санды атамаймыз, түсіп атаймыз. Жарай ма? Бек мырза. Төрт. Көп. Тамаша. Алғарай. Тамаша. Алғарай келсін. Керемет, Альбия. Тамаша. Алғарай кеттің. Мұрай. Аялы. 12 көк. Тамаша. 6 қызыл. Алғарай. Аялу. Керемет. Алғарай. Аяла. 6 көк. Жарайсыңдар балалар. Кәмке өзімізге құрмет көрсетіп қояйық. Енді балалар, бүгінгі сабағымызды бағалаумен таныстырайық. Бүгін біз сабағымызды мынау не балалар? Домбыра. Бұл біздің қазақтың ұлттық аспабы. Бүгінгі сабағымызды осы домбыра арқылы бағалаймыз. Яғни домбырамен бағалаған кезде мұнда сіздер өз аттарыңызды жазып қоясыздар. Одан кейін әр тапсырма орындалған сайын мұндағы бір деген сандар көріп тұрсыңдар ғой, сол сандарға әр тапсырма орындалған сайын жылжытып отырамыз. Одан кейін ең жоғары 9-10 балл жинаған оқушы 5 алады, 8-7 балл жинаған оқушы 6-5 балл жинаған оқушы 3, 4-0 балл жинаған оқушы 2 алады. Бәріміз 10 және 9 балл жинауға тырысайық, балалар, жарайсыңдар. Енді үй тапсырмасын тексерейік. Үйге қандай тапсырма берілді? Номер 8. Шатаспаймыз. Номер 8-ші тапсырма берілген. Онда өрнектерді мәнін тап. Бәріміз орындадық па балалар? Олай болса балалар орындасақ, қазір тақтадан сендердің өрнектердің мәнін тексереміз. Егер мәні дұрыс болса, жасылды көтереміз, жасыл смайликті. Ал егер қате болса, қызылды көтересіздер. Түсінді ме? Ал біріншісін оқиды. Иса, оқи ғой. 5 пен 4-дің көбейтіндісі қанша болды? Қанша өксін? 20. Кән тексереміз. Дұрыс болса не істейміз? Жасылды көтереміз. Тамаша, келесі. Екіншісін оқиды аяру. Оқи ғой. 200-ді 20-ның 4-ке бөліндісі қара дұрыс. Қанша? 5. Кән тексереміз. Қанша шықты? 5. Кән көтереміз. Келесі 20 мен 8-дің бөліндісі кім айтады? Қанша шықты? Альфия. 28 мен 4-дің бөліндісі. 7. Тексереміз. Дұрыс. Кән жасылды көтереміз. 8 мен 4-дің көбейтіндісі 32. Кән тексереміз. Дұрыс. Кән жасылды көтереміз. 32 мен 4-дің бөліндісі. Мейірбек. 32 мен 4-дің бөліндісі. 32 бөлу 4 тең 8. 8. Кән тексереміз. Дұрыс. Жарайсыңдар. 9 сендерді 4-ке көбейтеміз еркен ас. 9-ды көбейтеміз 4.
36 не болады? 37. 6 8. Дұрыс па? Келесі. Айта ойса. 36 дециметр бөлу 4 тең 9 дециметр. 9 дециметр. Қай тексереміз? Дұрыс екен. Жарайсыңдар балалар. Тек қана бізде аяулының ғана бір есебі дұрыс болмады. Ал енді үй тапсырмасын. Қайсы бізде? Дұрыс? 837 дұрыс. Үй тапсырмасын дұрыс орындаған оқушылар бір бай қоямыз. Кәнти тақтаға кім шығады? Тапсырманы көбейтіндіні дұрыс тапсақ мәні бір ұпай аласыздар. Келе ғой, Зейнеп, тез. Ұяшық таңдайсың. Тез ұяшық таңдайсың. Қай ұяшық? Айтса тез. Осы қай ұяшық? 8. 4 7 9 қанша дейді? Қайсысы? Тағы басары. Дұрыс емес. Қанша болады Мейірбек айта қойшы? Қанша? Дұрыс емес. Қанша болады Нұрай? 32 болады екен. 32. Келесі Иса. Ай мектеп. Міне, қызанақты көшетінде отырғызып болдық. Аға, қызанақты бәрінен көп отырғыздық қой. Қанша көшет болды? Санаған жоқпын. Бірақ барлық жиектегі көшет саны бірдей. Бір қатардағы көшеттерді санап, оны жиек санына көбейтсек, барлық көшеттің санын білуге болады. Мен көбейтуді білмеймін ғой. Ол оп-оңай. Қара, қызанаққа 4 жиек арнадық. Әрқайсысына 10 көшеттен отырғызыппыз. Мұны біз 10-ды өзіне өзін 4 рет қосып есептейміз. Сонда 40 болады. Бір санды өзіне өзін қосқанды бірнеше рет жазып жатпай-ақ, бұлайша көбейту таңбасын салып, қанша рет қосылатынының санын көрсетсек, көбейту амалы болады. Көбейтуді нүктемен де таңбалауға болады. Сонда санды басқа санға көбейту дегеніміз бірінші санды өзіне өзін сонша рет қосу екен ғой. Иә, тек көбейту амалы өрнектелгенде көбейетін сандар көбейткіштер, өрнектің өзі көбейтінді, шығатын нәтиже көбейтіндінің мәні деп аталатынын ұмытпа. Біз болгар бұрышын 8-ден 3 жиекке отырғызыппыз. 8-ді 3-ге көбейту дегеніміз 8-ді 3 рет қосу. 8-ге 8 қосқанда 16 екенін білемін. 16-ға 8 қосқанда 24 болады. Бұрыш көшетінің саны 24-ке тең. Дана, көбейткіштердің орнын ауыстырғаннан көбейтіндінің мәні өзгермейтінді есте сақта. Мысалы, 8-ді 3-ге көбейткенде де, 3-ді 8-ге көбейткенде де 24 болады. 12 баялды бір жиекке сыйыпты. Барлығы 12 баялды. Демек 12-ні бірге көбейткенде 12 болады. Көрдің бе, Дана? Кез. Мінекей балалар, көбейтуді біз еске түсірдік. Бүгін енді біз сол санды 5-ке көбейтуді ары қарай өтеміз. Енді балалар, бейне жазбада не көрдіңдер? Міне сол түсінгендерің бойынша мұнда теледидарда сендерге сұрағы және жауабы бар. Кәдімгі кім шығады? Келе ғой, Мейірбек. Сұрағын ала ғой. Дұрыстап еді. Үшке көбейту дегеніміз. 4-ті 3-ге көбейту. 4-ті 3 рет қосу. 4-ті 3-ке көбейту дегеніміз 4-ті өз-өзіне қанша рет қосу дейді? 3 рет дейді. Кәдімгі балалар дұрыс тапты ма жауабы? Иә, дұрыс тапты. Жарайсың, отыра ғой, келесі. Дұрыс
Dұрыс жауап бергенің үшін бір ұпай қосып отыра ғой. Алихан. Или спрашивать. Бесті. Қосамыз дейді кәнки. Жауабын көре ғой. Тамаша, дұрыс. Жарайсың, Алихан. Bir ұпай қосып отыра ғой. Келесі тақым шығады кәнки. Еркеназ. Еңбек алдыңызға қараймыз. Алаға тапсырмаңдар. Аш. Көбейтеміз екіні, төртті екі рет өз-өзіне қосамыз. Тексере ғой. Дұрыс берген жауабы? Тамаша, жарайсың. Ұпай санын қосады. Сонымен балалар көбейту, яғни бірінші тұрған санға не істейді екен? Бірінші тұрған, көбейткен кезде бірінші Өз-өзіне қосамыз. сонша рет қосады екен. Жарайсыңдар. Енді слайд кетеді. Есі балалар, дәптерлеріңді ашып бүгінгі күнді жазыңдар. 5 рет. Демек 6-ны біз 5-ке неше рет көбейтеміз? 5. Демек 6-ны 5 мәрте қосқанда қанша болады? 30. 6-ны 5-ке көбейтсек 30 болады екен. Енді келесі қай сан бізде балалар? 7, одан кейін 8, одан кейін 9. Қазір біз осы 7-ні 5 мәрте қосып, оны қосындыны көбейтінді түрде жазып, мәнін табамыз дәптерімізге. Содан кейін 8-ді мұнда қанша рет қосқан? 5 рет. Демек қосынды түрінде берілген, енді біз оны көбейтінді түрінде жазып, мәнін табамыз. Келесі 9 қанша рет қосқан? 5 рет қосқан. Қосынды түрінде берілген, енді біз оны көбейтінді түрінде жазып, мәнін табамыз. Кәнки дәптермен жұмыс жасаймыз. 7, 8, 9 сандарымен. Дәптерімізді ашып, бірінші тапсырма деп жазамыз. Сөйтіп, әр қайсымыз жеке орындаймыз. Жоқ. 5, 6, 7-ні қазір ауызша айттық. 5, 6-ны. Енді 7, 8, 9 сандарымен. Бұны қосынды берілген, енді сендер көбейтінді түрінде жазып, мәнін табасыңдар. Дұрыс орындаған балаларға ұпай беріледі. 7-де бастаймыз. Қанша жылдан да тұрады? Ол мейірбек бітейін деп қалды. Енді көбейтінді түрінде жазғасына. Болғанымыз қолымыз партаның ішіне қойып. Молодец, қайсан? Жаз. Қанша болды? Қанша болды? 2 болды. Көбейткенде 25, 6-ны 5-ке көбейткенде 30, 7-ні 5-ке көбейтсек 35, 8-ді 5-ке көбейтсек 9-ды 5-ке көбейтсек 45. Енді 6 мен 5-тің көбейтіндісі қаншаға тең? 30-ға. Санды, бұл санды 5-ке көбейту кестесі. Енді қараңдар, 5-ті 6-ға көбейт дегеніміз 5-ті неше мәрте қос? 6 мәрте қос деген екен. Жарайсыңдар. Енді балалар кішкене сергіту сәтін жасап жіберейік. Орнымызда отырып жасай береміз. Үш топқа үш тапсырма беріледі. Сол тапсырмамызды
боласыңдар. Және санды 5-ке бөлу кестесі құратын боласыңдар бірінші топ. Бері қарай келіңдер. Үшінші топтың тапсырмасында мұнда өзара байланысты 3 теңдік құрасыңдар. Мына 3 саннан және мына 3 саннан. Болды, уақыттарың шықты. Орныңызға отырамыз, екінші топ. Бір келді. Болды ма? Болса келесі топ Нұргелді айта ғой. Көбейтеміз 6 тең 30, 6 көбейтеміз 5 тең 30. Міне 3 санның арқасында қанша теңдік құрастырдың? 6. Қанша теңдік құрастырдың? 4 теңдік. Келесі санды Алихан айта ғой. 5 Тең, жарайсыңдар. Мінекей бұл жерде 3 теңдік құрастырдық. Мұнда 4 теңдік. Келе ғой екен. Көк теңге аша ғой. Ала ғой. Артында сұрағым болды. Көбейту амалының компоненттерін ата. Көбейту амалының компоненттерін атай ғой. Көбейтілмеді. Жарайсың. Отыра ғой. Келесі. Жан ет шығады. Тестер жан ет шығады. Жылдамдатамыз. Қызылдар сұрақталады. Көбейту мен бөлу оқиды. Көбейту мен бөлу өзара қандай Барлықтарың жинаған ұпайларыңды санап шығыңдар. Шимеден әрқайсың. Әпке 5. 7, 9. Бағана түсіндіріп өтті балалар. Кім 9-10 ұпай бал жинаса? Жарайсыңдар. Болды, соныншы қол қоймай, өзім жинап бағалай. Ең балалар, алдарында хат тұр, хатқа аты жөндерін барлығы жазып қойдыңдар. Бүгінгі сабақта не түсіндіңдер, не түсінбедіңдер. Соны күші арқылы белгілейсіңдер, күші арқылы сөйтіп білім почтасына саласыңдар. Сала қойыңдар. Міне артында жазылып тұр ғой, бүгінгі сабаққа. Соны белгілейсіңдер. Бос тұрған жерге күші. Болғанымыз сала береміз. Білім почтасына саламыз.
Кезекпен, кезекпен. Саяси бір Шебер, молодец.